Елордада бүгін ақ түтек бораннан көз ашпады. Ал кешегі жаңбыр жолды көк мұзға айналдырып жіберген. Жолда жүру қиындап, апат көбейген соң полиция күшейтілген режимге көшті. Боран кесірінен бір адам көз жұмған. Марқұм жүк көлігінің алдына шығып, алдында жол апаты болып жатқан ескертпекші болған екен. Бірақ жүргізуші тоқтай алмай қағып өткен. Бүгін таң атпастан әлеуметтік желілерде елордадағы боран салдарын бейнелейтін мынадай видеолар қаптап кетті. Көлік айдаған адамға алдын болжап білу мүмкін емес. Арасында бір-бірімен соқтығысып, қирап жатқан көліктер жетерлік. Соның ақыры адам ажалына әкеп соқты. Адам жатыр жерде. Қапыда көз жұмған кісінің тек 1969 жылдың тумасы екені белгілі. Әзірге одан артық мәлімет айтылған жоқ. Куәгерлердің айтуынша, жүк көлігі жол бойын қардан тазалап жүрген тракторға соғып барып тоқтаған. Адам өмірін қиған қайғылы жол апаты мінекей осы жерде болғаны, жол бойындағы жаяуды қаққаны қар тазалау техникасы әлі де сол орнында тұр. Қазір жүргізушінің басқа да әріптестері келіп, тұмсығы жапырылған жүк көлігін жөнге келтіріп, сүйреп алып кетпекші. Ауыр техниканың алдыңғы жақ дөңгелегі қатты бүлінген. Көлік өздігінен жүруге жарамайды. Оны сүйреуге ыңғайлау үшін жұмысшылар аянып жатқан жоқ. Аяқтың астындағы адам мәйітінің қан іздеріне де қарар емес. Ал көлік тізгінінде болған 1956 жылдың тумасы тәжірибелі жүргізуші дейді әріптестері. Нұрекен, Нұржан ғой кісінің аты. Мен өзім таң қалдым шынымен. Шок болдым. Адам өліп қалды. Мен жаңа айтып отырмын, айтушылар алдына шыққан дейді. Осылай тоқтай. Как раз осы жерде бір ДТП бірден болып отыр екен ғой. Сол ДТПда как раз мына кісіге қалған боран дым көрінбейді жаңағы. Енді бір 10 метр, 20 метр ма, 30 метр ма. Сондай ғана көрініс. Сол кезде болып тұр ғой, гололед. Әзірге бар күдік жолдағы мұзға тіреліп тұр. Соның кесірінен тоқтау қиын болған деген болжам бар. Жалпы ауа райының қолайсыздығынан бір күнде 74 жол апаты тіркеліпті. Яғни айтатын болсақ, бұл Қосшы, Нұрсұлтан қаласы Қосшы жол бағытында 4 жол көлік оқиғасы болды. 18 автокөліктің қатысуымен және де Қарағанды трассасында Кенмарт дүкеніне жетпей үш жол көлік оқиғасы болды. Онда 8 автокөліктің қатысуымен. Қазір жүргізушілерден жауап алынып, анықтау шаралары жүргізіліп жатыр. Боран салдары қала тұрғындарына да кесірін тигізді. Кешелі бері жаңбыр мен қар аралас жауын қала ішін көк мұзға айналдырса, кей жерлер адам жүргісіз күйге түсті. Жалпы түннен бері 400-ге жуық адам жарақатымен дәрігерге келсе, соның 50-і мұзға тайып жығылғандары. Дәрігерлер оны қалыпты көрсеткіш дейді. Ербол Тұрымбет, Владислав Голубцов, КТК.